ақш Кот-д'Ивуар және өзбекстанның дипломатиялық миссия жетекшілері қазақстан тәуелсіздігінің 27 жылдығымен және біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі жұмысының сәтті аяқталуымен құттықтады. Қазақстан халқын құттықтаймын, игі тілектерімді арнаймын. Тәуелсіздік кез келген елдің баға жетпес байлығы. Қазақ мемлекеті Кот-д'Ивуармен жақсы қарым-қатынаста. Біз Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде бірге жұмыс істейміз. Әрқашанда ынтымағымыз жарасқан. Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде атқарған жұмыстары да елеулі екенін еске салғым келеді. Қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтағымыз келеді. Сіздерге барлық жақсылықты тілейміз. Ең алдымен Қазақстан халқын тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Егемендік жылдары Қазақстан талай шыңдарды бағындырды. Әсіресе Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүшелік еткен кезеңін айрықша атап өткім келеді. Орта Азия елдері арасында бұл мәртебеге қол жеткізген алғашқы мемлекет. Бұл ретте атқарылған шаралар ауқымды әрі маңызды. Біздің елдердің сыртқы істер министрлерінің бас қосуына ықпал етті. Қазақстандықтарға толағай табыс пен даму тілеймін.